Қытайдың оңтүстік батысындағы Чунсинь қаласында 14 жастағы қыз аттракционнан құлап мерт болды. Жергілікті басылымдардың хабарлауынша жасөспірім биіктіктен құлдилап келіп темір қоршаудың үстіне түскен. Іле-шала ауруханаға жеткізілгенімен жанын аман алып қалу мүмкін болмады. Жедел тергеу барысында жасөспірім қыздың орнындағы қауіпсіздік белдігі үзіліп кеткен анықталды. Ал қосымша қорғаныш құралы мұқият бекітілмеген. Оқиғаға байланысты саябақтағы барлық аттракциондар толық тексеруден өткенге дейін жұмысын тоқтатты.